Ассалаумағалейкум, жанашырлар. Көп түкірсе көл дегендей, сіздердің қолдауларыңызбен 770 мың теңге қаржы жиналып, 35 балаға қуаныш сыйладық. Үлес қосып себеп болған баршаңызға алғыс білдіреміз. Ескі күндер естелігін ақтарсам, аңсатады ауыл кеші атқан таң. Нең келерде түн баласы көз ілмей, елестейді анам үйді жаққанша. Таңды оятқан сол үйдегі шамшырақ қимайды екен, сыйлайды екен жан шуақ. Жолымызға жарық беріп келеді, сәуле сәлі санамызға тамшылап. Жаңбыр сырын ұғатындай жанымның. Құрметті Ордабасы ауданының тұрғындары, бүгін мен Игілік қорына үлкен алғысымды айтқым келеді. Бұл кісілердің еңбегі өте зор. Осындай кісілер көбейе берсін. Балаларды қуанғаннан қуанта білген үлкен бақыт дейді ғой. Біз мына балалар үшін өмір сүріп жүргеннен кейін балалардың қуанышынан артық ештеңе жоқ. Игілік қорына мен үлкен алғысымды, жұмыстарына сәттілік тілегім келеді.